Үздік ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін біз футбол ойнап, үй жылытамыз. Пеш орнына жарық станциялар мен қазандықтар. Қазақстанның ауылдық жерлерін өркениеттің барлығы игілігімен қалай қамтамасыз ету керек. Ақылды футбол, ақылды жаттықтырушы және ақылды кеудеші. Спорттағы жоғары технологиялар. Қарағандыда шалғай ауылдар мен елді мекендерді электр энергиясымен және жылумен қамтамасыз ету тәсілі енгізілді. Бір қызығы ол үшін құбыр және электр желілерін тартудың қажеті жоқ. Энергияны жанармайдың кез келген түрімен жұмыс істей беретін қондырғы өндіретін болады. Бір үйді өркениеттің игілігімен қамтамасыз ету үшін бір ғана қарапайым пештектес агрегат жеткілікті. Қазақстандағы 300-дей қоныс пен шағын ауылдарда үйдегі пештен өзге энергия көзі жоқ. Көптеген елді мекендер электр энергиясы тапшылығын көріп отыр. Шалғай ауылдар мен қыстауларда баламалы қуат көзін пайдалану жергілікті тұрғындардың қажеттілігін қамтамасыз етудің оңтайлы шешімі болмақ. Өйткені ол жаққа көмір, мазут, дизель жеткізу өте қиын әрі айтарлықтай қымбат. Генератордың 1 киловатт электр қуаты орта есеппен 200 теңге. Осылайша, қарағандылық ғалымдардың жобасы шағын елді мекендердің көптеген мәселелерін шешпек. Осы жерде таныстырылған мына үлгі жылу мен электр қуатын өндіре алады. Ауыл тұрғыны үшін электр станциясының 1 киловатт қуаттылығы кішігірім тоңазытқыш көлеміндей болады. Осы электр станциясы сізге 5 киловатт жылу энергиясы мен 1 киловатт электр энергиясын бере алады. Бұл 60 шаршы метрлік ауыл үй үшін жеткілікті болмақ. Мұндай қондырғының бағасы материал сапасына байланысты. 700 мыңнан 900 мың теңгеге дейінгі аралықта болады. Аталмыш қондырғыны сериямен өндірсе, бағасы да арзанырақ шықпақ. Оның негізгі артықшылығы жанармайдың қажет болмауы. Сонымен қатар бұл агрегат 10 шақты жыл жұмыс істей алады, дейді Әли Мехтиев. Өйткені мұнда от ұшқыны, тұтану мен жарылғыш газдар жоқ. Бөлшектердің тозуы да сирек. Мұнда ауа, азот, сутек немесе гелий қолданылуы мүмкін. Дәл осы газдың қызуы поршенді қозғайды. Ауыл тұрғыны кез келген ауыл шаруашылық қалдықтарын, мысалы, малдың қиы мен сабанда, биогаз бен жоңқаны өртеп жіберген кезде одан бізге тек жылу қажет болады. Ол механикалық энергияға, кейінен электр энергиясына айналады. Ал бұл машинаны салқындату күші үйдің жылынуына жұмсалады. Бұл құрылғы кейін қолданыста болады, дейді жоба авторлары. Ол металлургиялық өндіріс қалдығы, шала коксталған газбен жұмыс істей алады. Оны жылу электр станциясында орнатуға болады. Айтпақшы, қондырғыны кез келген шеберханада жасауға болады. Оның пайдалы әсер коэффициенті тек пайдаланылатын материалдарға байланысты. Спорт саласындағы заманауи технологиялар күннен күнге көбеюде. Бұрын құрал-жабдықтардың қымбаттылығына сай, әр ойыншыға арналған егжей-тегжейлі статистикалық деректер тек ірі футбол клубтарына ғана қолжетімді болған еді. Ал қазір барлығы өзгерді. Австралиялық клубтың әуесқой футболшылары өздері киетін ашық түсті формаларының сыртынан кеудеше киетін болды. Осы Smart Vest кеудешесінің қалташасына смарт-бот салынады. Құрылғы GPS координатын анықтау жүйесінің көмегімен алаңдағы ойыншының қалай орын ауыстырғанын бақылауға мүмкіндік береді. Catapult Sports австралиялық компаниясының Player жүйесі әлемдегі тұңғыш ақылды жаттықтырушы болып есептеледі. Біз көптеген параметрлерді, соның ішінде орташа, жоғары, үдеу, жылдамдығын бақылай аламыз. Сонымен қатар секундына 1200 нүктеге дейін қадағалап, ойында немесе жаттығу барысындағы сіздің еңбек өнімділігіңіз жайында айтарлықтай сипаттамаға ие боламыз. Ойыншылардың орын ауыстыру статистикасынан бөлек аталмыш жүйе жаттықтырушы рөлінде атқарылады. Smart Coach мобильді қосымшасы ақылды кеудешедегі мәліметтерді өңдеп, тіпті ұйқы мен тамақтануға қатысты спортшыларға арналған кеңестерді ұсына алады. Қолданушылар өз мәліметтерін кәсіпқой спортшылардың мәліметімен салыстыра алады. Player жүйесін 90 мың теңгеге онлайн тапсырыс беру арқылы ала аласыз. Жақын арада бұл саланың өскенін байқаймыз деп ойлаймын. Алдағы 5 жылда матч кезінде ойыншылардың 90-100%-ы осы тектес құрылғыны киіп жүретін болады.